ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العظيم. Сәлем, неге тоқтадың, достым? Жалғастыра берсейші. Тыңдай бергім келеді. Аллахтың сөзін тыңдай бергім келетіндігін білемін. Бірақ менің бүгінгі көрген керемет көріністерім мені Аллахтың осы аятын оқуға алып келді. Біз біраз кешіктік. Әкеме асыр намазына дейін келем деп уәде берген едім. Жігіт уәдесіне берік болу керек. Ләбиб, сен дайынсың ба? Тамаша, тарт! Нағыз олжа! Сауап саған, сол керек. Ей, көкейген көкек, мені жеп қойғанында балаларымды кім асырар еді? Айтшы маған соны, а? Айтшы, осыдан айтпай көрші. Сәлем, тоқтаңдар. Мультфильм шығаратын дүниежүзілік орталық ұсынады. Сәлім және ізгілік жолындағылар. Режиссері Хамид Джамал Абдул-Хафиз. Продюсері доктор Уассам Уахби Ахмад. Хиджраның 111 жылы. Қажеке, бұл дүлдүлдер киетін мата. Сен өте жақсы бала екенсің, сондықтан саған сұрағаныңа беремін. Аллах разы болсын, Аллах разы болсын, рахмет. Әке, әке. Анау атқа мінгізіңізші мені. Әй, кішкентай шабандоз, үлкен болғаныңда соны саған сатып әперемін. Қаншама жылдар бойы үздіксіз ізденістер жүргізгенінен кейін, Аллахтың жәрдемімен алдарыңызда тұрған мына уақыт құралын ойлап таптым. Алдарыңызда көріп тұрғандарыңыздай, бұл құрал тәулігіне 860400 рет қозғалыс жасайды. Бұл алгебра мен физика заңдылықтары бойынша жұмыс істейді. Сондай-ақ бұл құрал салмақ пен жылдамдық есебіне және судың тығыздық мөлшері мен кішкене қазаншаларды айналдыратын дөңгелек жылдамдығына сүйенеді. Бұл кішкене қазаншаларға су жоғарыдағы үлкен қазандыққа жалғанған құбыр арқылы келеді.
Бұл дегені суды тола бір қалыпты ұстау үшін бізге күшті-күшті 10 адам керек деген сөз. Егер су тола күйінше қалатын болса, көрсеткіш өте дәлдік жүйе бойынша әр күні бастапқы орнына және бастапқы уақытына келіп отырады. Менің келешекке деген үлкен үмітім бар. Өйткені бұл құрал күндердің бір күнінде ақшамды көлемге айналып, ақыры біз оны өзімізбен бірге алып жүруімізге, сондай-ақ жұмысқа да өзімізбен бірге алып шығуымызға мүмкіндік туады. Бұнысы не? Ей, тоқта! Тоқта дедім, ей бала! Ей, халайық, ана балам ұстаңдар! Тұра тұрыңыздар, тұра тұрыңыздар. Мұқият тыңдағандарыңызға көп рахмет. Жолғамыз ғой, достар. Кешір, кешірші мені, байқамай қалдым. Кетары, мұна ақымақ пылды өзіммен қоса алып құры. Тоқта, тоқта, кіна сен айтып тұрған пылден емес. Кіна өзіңнен, өйткені сен асығы шүгіріп келе жатыр едің. Көзіме көрінбей құры, бол қане, әйтпесе мен басқа бір кісіні. А, ұстадым ба бәле? Әкел ақшамды. Бұл меніңкі. Өтінем, мен жіберіңізші. Міне ақшаларыңыз. Жоқ, мен сені сақшыларға тапсырамын. Солар сенің ісіңді қарайды. Қандай да бір айла істемесем болмайды. Көке, өтінемін. Бұндайды енді қайтып істемеймін. Қарным қатты аш еді. Бірдеңе сатып алып жеймін бе деген едім. Өйткені әкем кедей адам, өте кедей. Көке оған тиіп қашып көмектесем бе деген едім. Кешіріңіз мені, уа қайырымды жан. Болды, болды, жүрегімді елжіретіп жібердің, балам. Бұл қорлық. Бұдан артық қорлық жоқ. Сендей кінәсіз бала бұған шыдай алмайды. Мен бала шағалы әкемін. Кішкене балалар мені үйде күтіп отырады. Егер маған бірдеңе бола қалса, Құдай басқа салмасын әрине. Адамдардың балаларыма менен кейін жәрдем бергенін қалаймын. Мә, бала, мына теңген ал, бұл саған. Аллах жәрдем берсін саған, балам. Тоқтағын, ей бала, сен ешқандай кедей емессің, дұрыс па?
Сен ана кісіні алдадың әншейін. Не? Істеген ісіңнің масқара әрі Аллахтың ғазабын тудыратын харам іс екенін білмейсің ба? Дұрыс айтады, жігіт. Зияны өзгеге тиген адам мұсылман емес. Менде жұмыстарың болмасын, мұндай сөздерді тыңдағым келмейді. Мына не? Бұл менің досым Ләбиб деген піл. Ләбиб? Қараңды батырғын, ей сұмырай. Әйтпесе таяқ жейсің. Мына тотығызды қара. Тотығыз, тотығыз. Тотығыздың қандай болатынын білмейсің ба не? Бұл көкек деген құс тотығызға ұқсайды, бірақ ол сөйлейді. Мен сөйлесем тек жақсы сөз сөйлеймін. Болмасам үнсіз тұрамын. Мен сенің даусыңның өшкенін көрген жоқпын әлі. Немене, мені мылжың демекпісің? Менің көп сөйлегенімді қашан көрдің? Мені мылжың дейтіндей сөйлеп көп уақытыңды алдың ба не сонша? Қарай көр мұны. Дәлелде менің мылжың екенімді. Айт, бол тез. Аңса, ақша қайда? Жоқ ақша. Мына піл алдымнан шығып қалып, қаша алмай қалдым. Бірақ мен ана кісіні қатырдым. Өйткені ол қайырымды жан екен. Маған жан ашып, мұна тенгені бере салды. Әке шешелерін сендердің естеп жүргендерінді біледі ма? Білмейді, бірақ біз салолымен ойнап жүрміз. Өйткені ол шытырмашылықты жақсы көреді. Онысы бізге рахат. Сондай-ақ салол күлкілі адам. Уақытымызды онымен қызықты өткіземіз. Бірақ бұндай істерді адамдарға істеп күлкі тапқанның несі жақсы? Егер де сенде сол салол жақсы адам болғанда сендерді бұндай жаман іске жұмсамас еді. Хасан, барер, оған құлақ аспаңдар. Осы ақымақ тотығыз әбден шаршатты. Байқап сөйлегін, ей сұмырай. Тотығыз деп мынаны айтады. Енді салолға не деп жауап бересің? Түк емес. Ол менің досым. Ол маған сенеді. Оның үстіне ол мені сендерге қарағанда жақсы көреді. Ол маған кішкентайымнан бері қараған. Немене? Сол жолыңды кескен ақымақ пілге қалай қарап тұрдың, а? Мен. Сөзіңді тыңдағым келмейді. Бірақ теңге. Бір теңге мен істеймін. Мына кішкене теңгеге еш теңге келмейді. Банан. Банан. Мә, ал мына теңгеңді. Теңге? Бір теңге? Бір теңге? Қайда жаңағы бір теңге? Бер әкел, әкел дедім. Теңгем, теңгем. Сен мені тақырға отырғызып кеткеніңді білесің бе? Мен сендерге ақшаның рахатын көрсетсем дедім. Сендерді атышулы топ еткім келді. Сендер секілді 10 топ шығарсам дедім. Бірақ не болды? Жартпадыңдар. Қалай мен сендерге сенемін? Қалай мен сендерге сенім атамын? Қалай? Салол, бұл жол кешірші, келесі жол сені әбден қуандыратыны уәде беремін. Мені бірақ нәрсе қуандырады. Байлық. Қан сол байлық?
таудай алтында, осыны ғана қалаймын. Жатсам да байлықты ойлаймын. Тұрсам да байлықты ойлаймын. Мен байлықты қатты жақсы көремін. Мен байлықсыз өмір сүре алмаймын. Ешқашан өмір сүре алмаймын байлықсыз. Байлық менің түсінігімде бүкіл өмір. А, мені мазақ етіп тұрсыңдар ма? Сендерді қалай тәртіпке салуды білмейді деп бедіңдер? Тағы да есікті құлыптап қойды. Не болды өзі? Көзім. Мен Тотықстан мың есе әдемімін. Енді сұлу болдым ғой деймін. Не болды саған? Ассаламу алейкум, апай. Уалейкум ассалам. Өркенің үстін сәлем. О, Алла, қандай әлемі сәби. Ансар, сәлімді бізден көрі бақты деп ойлайсың ба? Дұрыс, қайырымдылық іс пайдалы болса керек. Сен не дейсің, Дария? Солай шығар. Жоқ, оның бақты болу мүмкін емес. Ол мынаны істей алмайды. Қараңдар. Ансар, мына қамаудан шыға аласың ба? Я Аллах! Балама көмектесіңдер, көмектесе көріңдер, баламды құтқарыңдар. Лабиб, бол, бір шарасын істеуіміз керек. Қане, бол, балаға қуып жетуіміз керек. Көкек, сен ана апайға барып уайымдамаңыз де, бол тез. Алаңдамаңыз, апай, Аллахтың жәрдемімен сәлім балаңызды аман есен алып келеді. Солай болсын деп тілеймін. Не болған өзі? Тездет, Лабиб. О, Алла, арабада балада теңізге құламақшы ғой.
الحمد لله. Нысанаға дәл тигізбесең болмайды. Ей, Алла, өзің жәрдем бердің. Ләбиб, тез тоқта. Бар күшің мен мені мына жаққа лақтырғын. Бол ей, Ләбиб, саған тез лақтыр дедім ғой, тез. Ей, кішкентай, жақсылап ұстағын. Мен сені құтқаруға бара жатырмын. Қорқпағын, ең кішкентай, қорқпағын. Бәрі де ойдағыдай болады. Үріппегін, ей тұлпар, үріппегін. Өзіңді бас, тұлпарым. Өзіңе кел, ештеңе етпейді, ештеңе жоқ, тоқташы досым. Рахмет саған. Әлхамдулиллах. Кішкентайым аман есен екен. Аллах жарылқасын сені, Сәлім. Сені қалай риза қыламын, балам, қалай? Ризалықты Аллахқа қылыңыз, апай. Ансар! Сендерге жақсы бір жоспар даярладым. Егер де соны сәтті істейтін болсаңдар, сендерге өмір бойы қапа болмаймын. Өмір бойы! Рас па, Салун? Ол қандай жоспар, қандай? Айтшы! Балалар! Сәлімнің пілі күшті емес пі, ә? Сәлімнің пілі? Иә, Сәлімнің пілі мен достарым Сәлімнің өзі. Жұрттар оны қайырымды батыр деп атайды. Аңса, дәл соны саған істедемеймін. Жоқ, құрсын. Бұл тақырыпты ұмыт, тағы да бірдеңен бүлдіріп қойарсың. Жоқ, жоқ, Салул. Ол қандай жоспар? Осы жолы сәтті іске асырамыз, солай ма? Жарайды, жарайды, айтайын сендерге. Бірақ бұл ұс өте ұқыптылықты қажет етеді, одан кейін ешқандай қате жібер болмау керек. Осын үске асырсаңдар, ең бай адам біз боламыз. Мені жақсы естіп тұрсыңдар ма? Мені жақсы естіп тұрсыңдар ма? Өкімет адамдары қазына ақшаларын алып қалаға келеді. Көп ақшаларды деген сөз ғой. Сәлім өте қайырымды жігіт, әрі ізгілік істегенді жақсы көреді. Оның осысын пайдаланып, оны алдап түсіріп, оны жұртқа масқара қылуға болады.
Аллахтың шектен аспаңдар, Аллах шектен асушыларды сүймейді деген аятын естімеп бердің, Сәлім? Қалайша оларға қосылғың келеді, балам? Әке, олар негізі біреуге жамандық жасамаса керек. Олар қайрымсыз бір топ, уақыттарының бәрін ойын күлкімен өткізеді. Олармен бірге зерігүл деген нәрсені сезбедім, әке? Кешіресіздер, сөздеріңізді бөлуге рұқсат етіңіздер. Сен сонда Ләбиб пен мені екеуі зеріктіргіш демексің бі? Ләбиб, қане бастайықшы? Жоқ, айтпақшы болғаным әсте ол емес. Сен және Ләбиб менің алтын достарымсың. Сондай ақ сендер ізгі істерге әрдайым дайынсыңдар, солай ма? Сәлім, кей уақыттарыңды демалуға пайдалансаң да болады, әсіресе достарыңмен. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам демалып көңіл көтеруге үндеген. Бірақ адам дос таңдағанда өте мұқият болу керек, дұрыс па? Дұрыс айтасың. Сен достарыңды байыптылықпен таңдауың керек, Сәлім. Оның Сәлім, бір хадис айтуыма рұқсат етесіз ба? Айта ғой, пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам өзінің хадисінде адамға досының тәртібі әсер етеді. Сондықтан кіммен достасатыныңа қара деген. Жарайсың, ей көкек. Тыңдағым, Сәлім, досты мұқият таңда. Аңсар және аңсар сияқтылардан аулақ бол. Онымен достасуың саған абырой әпермейді. Түсінікті ма? Мақұл, әке. Мұнаны қара, бұныңыз не қария? Бұл жерде неге қайшылық жасап отырсыз? Қазға барыңыз, сізге зекет ақшасын бөледі. Олар мұны көрмеген ғой деймін. Әйтпесе, олар қай жерден жарлы байқұстар тапса, оған ақша бөлетін мен анық білемін. Әй, сен екеу, менде жұмыстарың болмасын. Не керек сендерге? Қазға айтам сізді, ісіңізді қарасын. Аңсар! Жоспарды іске асырудың сәті келді. Мен дайынмын. Осылай бол, кішкентай батыр. Бер келіңдер, бер келіңдер. Қазір құрған жоспарымызды бастаймыз. Сәлім! Сәлім! Кіммен шақырып жатқан? Бұл мен ғой досың Аңсар.
Сәлім, әкеңнің насихатын ұмытпағын. Жаман достардан аулақ жүргін. Жарайды, жарайды, сонша қам жемеш көкек. Сәлім, әкешісің саған аңсардан аулақ бол деді ғой. Қалай жағдайың ей тотықыз? Мен саған тотықыз емеспін дедім ғой. Соңымнан қайталағын. Көкек, түсіндің бе? Оқасы жоқ, екеуіңде құссыңдар ғой. Сәлім, сенің әлсіздерге көмектесіп ізгілік істейтінің рас па? Оның сауабын Аллах Тағаладан ғана қайтуын күтемін. Ал Ләбиб пен мен Сәлімнің бұнысына көмекшіміз. Олай болса, ақшалар тоңалған ана кісіні қалайша көрмегенсіп өтесің. Аңсар, неге ол қазыдан көмек сұрамайды? Ол оны істеп көрді, достым, бірақ қазы көпшілік істерінен қолы тимегені үшін үйінде болмапты. Жарайды, қазының келуін күтіп тұра алмаймыз, ұрылардан айырылып қаламыз. Көмек көрсетейік ана кісіге, жүріңдер. Тамаша, қақпанға түсті. Ассаламу алейкум. Жыламай не болғанын айтыңызшы, өтінемін. Басымнан өтіп жатқан қайғы қасіретімді саған айтқанымда маған не пайда келер дейсің? Мен тым әлжуаз жанмын. Көке, олай демеңіз. Адам денесіне байланысты емес, керісінше ақылы мен ойы мен даналығына байланысты. Ей, кішкентай палуан, мен өте бай кісі едім, бірақ ұрылар менің бар байлығымды тонап кетті. Олар қаладан ұзақтап кетті, ешкімнің көмектесер түрі жоқ. Маған көмектесіп соларды ұстап беретін адам керек болып тұр. Күшті, батыр, зерделі. Мен тым әлжуаз, әрі өте қорқақ адаммын. Өте қорқақ адаммын. Қам жемеңіз. Ләбиб, көкек және мен сіздің ақшаларыңызды осында әкеп береміз. Бірақ ұрылардың түрлері қандай? Оларды ана бала көрген, сол саған көрсетеді оларды. Аңсар! Мұна байғыз кісінің ақшаларын қайтарайық, жүр кеттік. Сәлім, сақшыларға хабар берсек қайтеді? Уақытымыз жоқ, ұрылар қашып кетпей тұрғанда қуып жетуіміз керек. Мен қорқақтар сияқты болғым келмейді, бірақ жүрегім бір нәрсені сезетін сияқты. Рахмет саған, кішкентай палуан. Қазы кеп қалмай тұрғанда жасырынып үлгерейін, бірақ қай жаққа? Таныш. Орлар міне мыналар. Неге олар қала жаққа бара жатыр? Олар тағы басқа адамдар тонамақшы. Ана байғыз кісін тонағандар жетпегендей. Оларды тоқтату керек. Ләбиб, сен дайынбысың? Аңсар, сен осында қалып бақылап тұр.
Чу! Чу! Сәлем, Ансар мен достар не істеп жатыр? Білмей тұрмын. Қайда, қайда ол, бізге шабуыл жасаған әскер, қайда? Міне мұна әскер. Сен сияқты кішкентай балалар мұсылмандардың қазынасын тонап не істемекші? Әкел ақшаны. Қатырдым, тонады, аңсардан аулақ жүр, сәлем, жаман достардан аулақ бол, сәлем, аңсар және аңсар сияқтылардан аулақ жүр, жаман достар саған абырой әпермейді, аңсардан аулақ жүр, сәлем. Бізді алдайым деп ойламай қой, керісінше сендер ана байқұс кісінің ақшасын тонаған. Керісінше сен мұсылмандардың қазынасын тонап тұрған. Бірақ біздің қаламызда кедейлер жоқ қой. Ендеше бізге керек емес нәрсені неге әкеліп жатырсыңдар? Біз мұнда кедейлер жоқ екенін білеміз. Жақсы білеміз. Сондықтан да осы ақшаларды білім жолындағылар және ауруханалар салу мен дәрі-дәрмектер жасауға жұмсау үшін әкеліп жатырмыз. Сондықтан да сендердің жазаларың қатты болады. Бұған не дейсің енді, Сәлім? Адам бір қақпанға екі рет түспейді. Қазы Әділ ибн Хакімге барып, айтқанның рас өтірігін анықтаймыз. Егер рас болса, онда мен біраз істерді түзеуім керек. Сен екеуің мен маған қосыласыңдар ма? Қане, Ләбиб? Сендер мұсылмандардың бұл қазынасын білместікпен алдық демекпісіңдер? Сөзіңіз егер рас болса, онда әлігі кісімен аңсардың мені алдап түсіргені, олар бізге сіздерді олардың ақшасын тонап кетті деді. Өтірік! Істі тез арада анықтау керек. Ақшаларды лажы барынша тезірек қайтару керек, өйткені ол мұсылмандардың үлесі. Жарайды, әуелі қазыға жолғайық. إن لم تغثنا من يغيث يا من يغيث المستغيث إن لم تغثنا من يغيث وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد أنت القوي أنت النصير أنت الرحيم بالعباد وما لنا رب مغيث سواك يا رب العباد أنت القوي أنت المصير أبلغني رسول екі кісі келіп сол қайыршы кісі жайында айттым маған, бірақ барғанымша жасырынып қалыпты. Ізгілік істегін келген екен, Сәлім, бірақ оны істеуден алдын сұрау керек. Сізден және қазына үйінің адамдарынан кешірім сұраймын. Сол ақшаларды қайтарып әкелуіме рұқсат беруіңізді сұраймын.
Жақсы, сақшыларға айтайық. Ол солардың жұмысы. Олай болса, өз қателігімді жуу үшін көмек көрсетуіме рұқсат етіңіздер. Жарайды. Әлігі алдаған кісінің атын білесің бе? Ансар мен достарын кездестіргенімде басшымыз Салул деген еді. Салул. Бәрі де түсінікті болды. Сіз оны танисыз ба? Танығанда қандай? Мен оны бұдан алдын соттағанмын десем де болады. Лабиб, көкек және менің көмек көрсетуіме рұқсат беріңіз. Не істемекшісің сонда? Тәубелеріне келтірсем ба деймін. Міне байлық, міне бақыт. Байлық. Алтын, таудай алтын. Бойымнан асады, қараңдар, жігіттер. Жігіттер, маған қараңдар, алтынның ішінде қалай жүзіп жатқаныма. Мен байлықты жақсы көремін. Шын жүрегімнен жақсы көремін. Байлық, алтын, алтын. Бірақ халықтың ақшасы ғой. Мұсылмандардікі. Мұсылман әйелдердің күйі емес пе? Менің дүниеме мынандай жабайы тырнақтарың тимейтін болсын. Тіпті қараушы болмаңдар. Бірақ бұны біз алып келдік қой, Салу. Жоғаңдар, сұмырайлар. Маған сендердің қажеттерің жоқ. Өздерінің баяғы өндеріңе басыңдар. Болыңдар. Исінің жаманынай, сын жумағанына екі айдан көп болған сияқты. Бірақ сен, Салул, бізді жақсы көремін деген едің ғой. Дұрыс, түсімде. Бірақ оңымде емес. Менің шын жақсы көретінім мына алтындар. Бұрыннан бері бізді алдап жүр екен ғой. Бізді жақсы көрмейді екен. Өзімізге сол керек. Сол үшін қаншама жамандық істедік. Есікті қағып жатқан кім? Аңсар, қарашы. Ассаламу алейкум. Аңсар, есік қаққан кім екен? Кім? Сен ба, Сәлім? Қош келдің, Сәлім, қош келдің. Біразырақ теңге берейін ба? Жоқ, айлық беремін. Маған тоналған ақшадан пара бермекпісің, Лабиб, мынаған түсіндіріп қой. Ойбай, құтқарыңдар мені, құтқарыңдар, өтінемін. Құтқарыңдар, Сәлім, тоқтат, Сәлім.
Тоқтат! Құтқарыңдар, өтінемін, құтқарыңдар! Өлгім келмейді! Аңсар, аңсар, мен сені жақсы көремін, көмекке, көмекке! Мына алтындарды қазыға қайтарасың ба? Жоқ. Ойбай, ойбай, көмекке, көмекке, көмектесіңдер. Жарайды, жарайды, қайтарамын. Ойбай, ойбай, құтқарыңдар, жақсы, қайтарамын, қайтарамын. Қайтарамын алтындарды, қайтарамын. Еш қашан қайтармаймын. Біздің де кезегіміз келді. Не істеп жатыр едім? Есіме түсті, қашуым керек. Қашуым керек. Мен қайдамын? Мен қайдамын? Қайдамын мен? Есік қайда? Қош келдің, қазы мырза. Халдерің қалай? Мұсылманша қалай амандасуды да ұмытып қойғансың ба, салу? Ұстаңдар. Бірақ мен еш нәрсе істеген жоқпын ғой. Анық па? Әрине. Мына теңгелер қараңдар. Қызық, бұлар қайдан келген? Мына теңгені жол керек алсам қалай қарайсыз? Мен бірақ байлықты қатты жақсы көремін. Аңсар, құтқар мені. Өтінемін, аңсар. Әке, шеше, насихаттарыңызды ұмытып қойғанымды кешіріңіздер. Жаман достардан аулақ болғанымда мына нәрсе болмас еді. Ештең етпейді, Сәлім. Өзің аман болғаныңа Аллаққа шүкір. Адамдармен танып біліп барып достасқын, балам. Бұл маған үлкен сабақ болды. Енді абайлаймын. Білгенімнен кейін адамдармен, адамдарға мінездеме айтатын боламын. Бұл сөз нағыз ақылдылық пен даналықтың өзі. Кінә бізден, достар. Өздігімізден істеген жоқпыз ғой. Сәлем. Біз бұрынғы істеген істерімізді енді қайтып істемейтін болдық. Сен істейтін ізгі істерге саған көмектесеміз деп бәріміз келістік. Серттесейік, достар. Мен де сендермен біргемін. Соңымнан қайталаңдар, қазірден бастап шын сөйлеп ізгі істеуге Аллах Тағалаға серт береміз деңдер. Қане балалар, қазірден бастап шын сөйлеп ізгі істеуге Аллах Тағалаға серт береміз. Бәрекелді қарақтарым. Мырзам, біздің қателіктерімізді жуатын кез келген жазамен жазалауыңызға ризамыз. Ризалық сұралатын мен емес, Алла. Ізгілік істеңдер, ізгіліктер жаман істерді жуады. Алла аса кешірімді, ерекше мейірімді. Өзімізге бір ат қойсақ қайтеді? Шынар аттарың бар ма?
менде бір ат бар, дарир деп қойсақ қалай? Сенің атыңның керек жоқ, дарир. Тобымызға бір атау керек. Ізгілік жолындағылар деп қойсақ ше? Иә, тамаша. Қазірден бастап ізгілік жолындағылар атандық. Қазірден бастап ізгілік жолындағылар атандық. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, достар. Маңызды бір істі ұмытып бара жатқан екенмін. Уа халайық, мына аспап әлемдегі ең алғашқы жасалған аспап. Көке, маған ақшаның керек жоқ болатын, сізді алдаған едім, кешіріңіз. Аллах кешірсін сені. Жарайсың жігітім, әрдайым осылай бол. Әлхамдулилла, міндетімнен құтылдым. Қазірден бастап ізгілік жолындағылар атандық. Қазірден бастап ізгілік жолындағылар атандық. Қазірден бастап ізгілік жолындағылар атандық. Boing.